Тұршы. Достар. Ассалаумағалейкум, достар. Сен мен Нуркизе, Нурко. Ойбай, достар, короче, так. Достар, бүгін біздер деген ауылдан кетемін. Иә, достар, ауылдан кететін боламын. Өйткені ішек жетеді. Мән бермейді ішек. Үйіме кіріп кетеді. Мэр болсам да ішеді, бәрі ішеді. Тоқта, тоқта, достар, үйімнен кеттім. Так, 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 блин, анаумен. Анау костер ме, костер ме, кастрюль ме, костер, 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 костер деп жазу керек еді. Достар. Костер. Кастрюль. Кастрюль. Кім анау? Жолдың бәрі яма яма. Мынау көк, во, көз алдыма түскен. Достар, ал маған ренжімеңдер, мен бұл неден кеттім боламын. Тамақ, тамақ, тамақ алып, ана жақта пісіріп, кеткен жеп. Так, достар, как күтіңіздер. Так, короче, это она такая вот. Я что там, жителька, кеме, не? Короче, житель. Мен қазір кетем. Сана, ренжіме, И, короче, житель. Мен сенімен іздеуші болма. Мен кеттім. Кетсе, кетсе, бері болсаң да, бері болсаң да маған бармыз. Біздің мэр рұқсат. Ишек, ана мэр деген жаман мэр, білесің ба? Өлтірген сен жаман емессің. Ишек, ана мен адам өлтірген, сендерді почти өлтірген. Сен кеткен. Сен ауылдан кетесің. Сен кет, кет. Кет деді ғой. Кет. Бес достар келіп кетіп барады. Өздері келіп тұрады. Ауылға келші, ауылға келші деп. Кеттік, достар, қалаға. Қалаға деген ана жақ. Кеттік орман жаққа қарай. Орман жақта өртеніп жатқан жаққа қарай емес, мына жаққа қарай кеттік. Өздері келіп тұрады. Нұркан келші деп. Достар, өздерге ауылға жақын болсын да. Так, и чуть-чуть мына жаққа не қояйық. Достар, отыратын осындай. Достар, бүйтейік, мына астын сындырайық. Мына жаққа үстейік. Ойбай, достар, бүйтіп қайтады. Сөйтіп та сәл түзейік. Оттик. Достар, оның бәрі керек емес, бүйте салған артық. Ол жақта отыра берген артық. Достар. Короче, достар, лайк басып ана жазылып отырайық. Қарным да ұшып кетті. Достар, мен не мынандай лайқаны күтім. Олардың көздерін шалдым мен. Келсеңдер, бізге тамақтар бар. Кетіп тұрады. Нұрка, кетші, Нұрка, Нұрка. Бүйтіп қоймасам. Нұрка, кетші. Қуамай, айқылып тұрсың. Нұрка жоқ енді сендердің әлемдерінде. Өздері мэр біліп алайыншы сонда. Мэр деп келіп тұрады екен. Ауылына кім ұрмайды деп. Қыздар, Япония айтыңдар. Достар, короче, лайк басып ана жазылып отырайық. Так, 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 мынаның басын бәрін өшіріп. Достар, короче, ренжімеңдер, так. Так, достар. Достар, мен жұмыс жасауым керек. Так, үй салып алайық. Үй салайық. Үй. Нені ғана? Осындай стекломен үй салайық. Так, почти үй. Ойламаңыздар ма? Нұрко біртүрлі үй салып жатыр, Нұрко үй саламайды екен. Ойламаңыздар. Все, достар, мен ауылдан кет деп ойламаңыздар. Олар өздері келіп тұрады, по-любому. Өздері кет, кет дейді да, өздері келіп тұрады. Олар менсіз по-любому өмір сүре алмайды ғой. Ана жақта Херобриндер жабысып. Апашы, осы жерде достар Херобрин шошауып еді ғой бізге. Херобрин мен достар мен қашып тұрдым ғой. Херобрин ұтайын деп жатқан кезде ұтып қалдым. Ешек Херобрин толтырып ала берді. Достар, болды қазір. Нұрка, Нұрка, Нұрка. Не? Кімсің? Жеті. Нұрка, Эмир, короче, үйге қайтшы, өтініш, ауылға қайтшы. Не отыр ауылға? Ауылда ана кеше Херобринді не істеп жатыр. Өтініш, қайтшы. Кетші, қайтпаймын. Нұрка. Нұрка. Ой, ешек қыз, не? Нұрка, өтініш, қайтшы. Қолды жабы. Кетір, шық. Қой. Нұрка, сонда сен біздің ауылда тұрып алып бізге жау шаппақсың ба? Керек болса, иә. Сонда сен біздің ауылға тұрып алып сатып кетпексің ба? Керісінше сендерді айтады ондай деп. Қалай сонда мен айтады? Мә. Шығарсың. Короче, кеттім. Сен мэрсің ба? Берсің маған бер. Өзің, өздерің кетірдіңдер. Өздерің. Ешек қыз сен. Түсіп жатасың осы жерде. Ойбай, ойбай, жетер, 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 өртеніп қалыпсың. Ойбай, ойбай, өртеніп қалыпсың, ойбай, ойбай, өртеніп қалыпсың. Мә, керек па? Өртеніп қалыпсың. Өліп қалсын, өліп қалсын. Сәтпа. Жетер. Мен деймін, сені ол жақтан көрмеймін. Сәтпа. Достар, оны мен жауыз деп ойламаңдар. Аяу, достар, ана жаққа тіріледі ол ешек. Достар, достар, мынау не деп ойлаймын? Не ғой? Не? Кесіліс не? Достар, қалып кетіңіздер, мен не деген шошып алайын. Достар, барайық ана. Я, жительдер, Нұрка, Нұрка енді ауылға келмейді. Қалай да келмейді? Келмесінші мен. Я, жительдер, ол өзі айтты ғой ба, өздері маған айттылар ғой. Мен жағын таяп кеңес едім. Нұрканы келсін. Келіңіз ол. Жаман айқасып. Біз ойнасыз. Ай, жетерлі. О? Жігіттер. Еу. Кім келді? Сен кім емессің, менің атым, менің атым Нұрко. О, Нұрко келді, жігіттер. Жігіттер, жігіттер. Не, сен өзің қуатыр әпкел деп, мэр қайтып. Басың тықпай. Конкретно, құтырма, Чего? Бұл ауылдың мен, еще игрок мен. Сендер өлтіремін, шығазым ба, мен өзім білемін. Түсіндер ма? Короче, сен бұл ауылда мэр емессің. Мен бұл жақта админ. Қорқып кетіппін, админ екенсің. Көрсетемін мен саған әлі админ екенімді. Түс. Мен сана сен админ деп ойламайсың ғой. Ой, мә, мә. Админ мен, админ. Тоқта. Анау житель емес қой. Достар, ана житель емес. Ана житель мына жақта. Жителі қайқы қашты. Короче, Нұрко, мен айттым ғой саған админмін деп. Админ емессің. Ой, ұрамайды. Мен сердірмін. Мен мықты отырып ойламадым. Өлесің, шықпыз. Мерек. Кет бол бұл ауылдан. Мақұл, өзім сөйтейін деп отқан. Сені қашып кетіп кетіп. Жігіттер, қайда? Қане Нұрко? Білмеймін, Нұрконың ол жерде ол жақта жүрді ғой. Жігіттер, бәрі табыңдар тез. Мен жерде отыр достар. Жігіттер, басып кетті ғой. Өзім маған қатақ бар. Достар, осыны мен достар жауыз, анау мынау деп ойлап қалмаңыздар. Ауылдан кетіп қалып, енді андай деп. Достар, мен өйтіп жауыз, анау мынау деп ойламаңдар. Күтіңдер. Олардың достар өздері маған қашып түскен достар. Достар, осымен біздің видео соңына жақындап келе жатыр. Видеоны лайк басып, арнаға жазылып кетеміз. Достар, мен схемаға мән бермеңіздер. Дауысыма да мән бермеңіздер. Сау болыңдар, достар. Видеоны лайк басып, арнаға жазылып. Сау болыңдар.